Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын. Әрине, тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та өз аваңызды жасыру үшін, яғни настройка кіреміз, яғни мына ең басты суретті жасырғымыз келеді, көрмейтін болады ғой, енді қаламайтын адамдарымыз болады, бәрімізде болады ондай. Так, аккаунтқа кіреміз, так, настройкаға кіреміз, үш нүктеге басамыз жоғары жағында, одан кейін аккаунт дегенге кіреміз, приватность дегенге кіреміз, одан кейін фото профилі дейді. Фото профилігі тек контактіге көре аласыз, немесе никто дей аласыз. Никто. Болды. Никто десеңіз, сізді аваңыздағы фотоны ешкім көре алмайды. Енді көбіне мои контакты дейім, себебі тек контактыңыздағы бар адамдар сіздің ең басты авадағы суретіңізді көре алады. Мен оны негізінде байқадым, өз контактымдағы адамдарды көре ала жүрдім бана WhatsApp-тағы фотолар. Бір кездер танымайтын өмірімен фотосын қарайын десем, жоқ фотосын. Блокқа салып тастаған ба десем, жоқ, олай емес. Кәдімгі фотосын жасырып тастаған, яғни контактымда жоқ, мен оны танымайтын өмірімен мен оның фотосын көре алмаймын. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.